Бастайын. Қайырлы күн, сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер, құрметті ғылыми семинарға қатысушылар. Бүгінгі семинарымыз, яғни төртінші күніміз, әрі семинардың соңғы күні. Бүгінгі тақырыбымыз мемлекет және азаматтық қоғам, конфликтіні басқару модельдері немесе архитектурасы деп аталады. Бүгінгі спикеріміз Нұркен Айтымбетов, философия докторы, саясаттану мамандығы бойынша саясаттанушы, ғылым комитеті жанындағы философия, саясаттану және дінтану институтының жетекші қызметкері, қауымдастырылған профессор, біздің ғылыми жобаның жетекші ғылыми қызметкері, әріптесіміз, елімізге белгілі жас ғалымдардың бірі, болашақ бағдарламасының түлегі. Сұрақтарыңыз болса, осы зумның астында чат бар, соған жазып қоя берсеңіздер болады, немесе соңында қойсаңыздар болады. Ал Нұреке, сәттілік болсын, бастай берсеңіз болады. Қайырлы күн, құрметті әріптестер, құрметті қатысушылар. Бүгін біздің семинарымыздың тақырыбы мемлекет және азаматтық қоғам және қақтығыстарды басқару, конфликттерді басқару, оларды шешудің модельдеріне арналады. Жалпы сізге көрініп тұрса, слайд орыс тілінде жасалынды. Жалпы аудиторияны ескере отырып, яғни қазақ тілінде, көбінде қатысушылар қазақ тілінде болғандықтан түсіндіру көбінде мемлекет тілінде жүргізілетін болады. Егер сұрақтарыңыз болса, орысша, қазақша, ағылшын тілінде кез келген тілде қойсаңыздар, қарсылығы жоқ. Слайд бірақ бәріне түсінікті деп ойлаймын, сондықтан орыс тілінде жасалынды. Енді бұл тақырып жалпы қазіргі кезде өте өзекті тақырыптардың бірі болып саналады. Азаматтық қоғам, мемлекет деген кез келген дамыған мемлекеттерді алып қарасақ та, дамушы мемлекеттерді алып қарасақ та, кез келген мемлекетте азаматтық қоғам, мемлекет арасындағы текетірес, қақтығыс ол тоқтаған емес. Тіпті мемлекеттің пайда болу тарихына да көз жүгіртетін болсақ, әрқашан осы азаматтық қоғам мен мемлекет арасындағы бәсекелестік дейміз бе, или оның арасындағы өзара байланыс үздіксіз жүріп отырғанын білесіздер. Ол былай тоқтамайтын процесс. Енді біздің осы тақырып бойынша баяндаманың мақсаты жалпы енді осы мемлекет пен азаматтық қоғамның арасында туындайтын мүдделер бар, жалпы оның арасында туындайтын қақтығыстар бар, наразылықтар бар, соны шешудің модельдері, стратегияларын бүгін талдап жан-жақты қарастыратын боламыз. Осы мақсатқа қол жеткізуде біз мен үш сұрақ төңірегінде яғни жалпы бүгінгі семинарды жалғастыру ойымда бар. Яғни бүгінгі әңгіме осы үш сұрақтың төңірегінде өрбитін болады. Яғни енді осы біз өмір сүріп отқан қазіргі уақытта, қазіргі заманда мына қақтығыс толассыз жүріп жатыр. И ол процесс кез келген мемлекетте орын алуда. И ол процесс, мына қақтығыс неліктен орын алады, және одан неге біз бас тарта алмаймыз деген сұрақ, бірінші сұрақ. Екінші сұрақ, мына азаматтық қоғам мен мемлекет арасындағы байланыс және олар бір-бірімен қалай өзара әрекеттеседі деген сұрақ төңірегінде де жауап іздейтін боламыз. Үшінші сұрақ, бұл мына осы туындайтын қақтығыстар мемлекет пен қоғам арасында, азаматтық қоғам арасында, оны жалпы басқарудың, шешудің қандай жолдары бар деген соның модельдерін қарастыратын боламыз. Келесі, енді біз әңгімемізді бастамастан бұрын мен қысқаша жалпы мына мемлекет, енді біздің бүгінгі семинарымыз осы мемлекет пен азаматтық қоғам түсінігі, яғни термин төңірегінде әңгіме өрбитін болғандықтан, біз қатысып отқан, яғни бүгін осы семинарға қатысып отқан қатысушылардың арасында, яғни сарапшылар да бар, университет мұғалімдері бар, сонымен қатар студенттер де бар, мысалы білім алушы. Оның ішінде барлығы бірдей саясаттанушы, болмаса халықаралық қатынастар маманы болмауы мүмкін. Сондықтан алдағы уақытта біздің семинарымыз түсінікті болу үшін мен жалпы осы мемлекет пен азаматтық қоғам деген түсінікке өз тарапымнан анықтама, енді жалпы қалыптасқан анықтаманы
беріп өтуді жөн көрдім. Жалпы енді біз білеміз, мемлекет дегеніміз ол саясаттану негіздері деген сонау университет қабырғасында оқыған кезде оқулықта яғни мемлекетке екі түрлі анықтама береді. Бірінші анықтама ол кең мағынадағы анықтама, ол яғни халық, ел деген қоғамды қамтыса мемлекет. Тар мағынада ол мемлекеттік құрылым, мемлекеттік аппарат, солардың жиынтығы, яғни үкімет, әкімшілік деген мағыналарды, ұғымдарды ашады. Енді азаматтық қоғам, оны біз білеміз, ол мынау кез келген мемлекетте бар азаматтық қоғам. Бұл жалпы ерікті азаматтардың тобы, билікке қатысы жоқ. Олар яғни жекеменшікті азаматтардың еркіндігін, сөз бостандығын, тағы да басқа да осындай мүдделердің қорғау мақсатында құрылған, яғни ұйымдар болмаса жеке азаматтар, бірлестіктер, мына осылар азаматтық қоғамды құрайды. Енді мемлекет туралы жалпы қысқаша түсініктеме бердік. Енді саясаттану ғылымында мемлекетте негізі бірнеше теориялар бар. Осы мемлекетті пайда болуынан бастап осы уақытқа дейін оны түсіндіретін, жан-жақты ашып, оның мағынасын терең бойлайтын. Ең алдымен ол теологиялық теорияны айтуымызға болады. Ол сонау Фома Аквинский, Августин сияқты ерте орта ғасырдағы философтардың яғни негізін қалаған ілім. Яғни осы теорияға сәйкес бұл мемлекеттің пайда болуы, ол яғни дін жағынан алып қарастырады. Ол яғни Құдайдың құдіретімен деп байланыстырады. Яғни ол мемлекет басшысының сайлануы, президент болсын, яғни кез келген мемлекет басшысы ол жайдан жай билікке келмейді. Ол жерде яғни сол тылсым күш бар, осы Құдайдың құдіреті бар деген сияқты сондай түсініктер болған ең алғашқы уақытта. Яғни сол мемлекет басшысын сыйлау керек, оған бағыну керек, оған қарсы шықпау керек деген ең алғашқы, яғни ол теологиялық теория болып саналады. Кейінірек патриархтық теория басталды. Яғни теория осы мемлекетке өз бетінше анықтама беруге тырысты. Ол Роберт Фильмер 18 ғасырдағы ағылшынның ойшылы. Осы мемлекеттің пайда болуы негізі ол адамдардың яғни бірігуі, кейін олар руға, тайпаға, одан кейін адамдардың үлкен қауымдастыққа бірте бірге келе, олар мемлекетке айналады деген өзінің несін осындай концепциясын ұсынған болатын. Келесі теория бәрімізге белгілі, ол қоғамдық келісім теориясы. Бұл жерде Томас Гоббсты айтуымызға болады. Томас Гоббс, Жан-Жак Руссо, Гросси. Міне осы ойшылдар ол мына Еуропада орта ғасырдан буржуазиялық революциялардың пайда болуы негізінде, яғни адам құқығының пайда болуы, яғни мемлекеттің, ағартушылықтың пайда болуы нәтижесінде осы мемлекет, құқықтық мемлекеттің қалыптасуы деген осындай өздерінің теориялық концепцияларын ұсынған болатын. Енді соңғы мемлекетке қатысты ол біз білетін марксистік теория. Ол марксист теория яғни мемлекеттің пайда болуын жекеменшікпен, үстем таптардың шығуын тікелей байланыстырады. Міне осы мемлекеттің жалпы шығуындағы осындай бірнеше теориялар бар. Енді келесі слайдқа назар аударатын болсақ, жалпы мемлекет көріп отқандарыңыздай олар өте бір-бірімен тікелей байланысты. Яғни Дэвид Истиннің классикалық теориясына сәйкес ол мемлекет, азаматтық қоғам, ол адамдардың бірігуі и мемлекетке талап қоюынан туындайды деген өзінің классикалық теориясын ұсынады. Осы слайдқа егер назар аударатын болсаңыздар, мемлекет ол бұл яғни тәртіпті орнатушы, оның рөлі яғни мемлекетте қоғамда заңдылықты орнықтыру, тәртіпті қалыптастыру негізгі рөлі сол болып табылады. Яғни оның негізгі құндылығы мемлекет ол егемендікті сақтау, тұрақтылықты қамтамасыз ету, сонымен қатар қалыптасқан тәртіппен яғни ережелерді сақтау, басқару, тағы да басқа осындай өзінің нелері бар. Келесі азаматтық қоғам бұл социальный демпфер ретінде қоғамдық өмірде қызмет атқарады. Ол былай айтқанда талаптарды ұсынады мемлекетке, өзінің адам құқығын қорғау бойынша тағы да басқа көптеген
өзінің талаптарын ұсынып, мемлекетке әрдайым қарсы шығып, өзінің ұсыныстарын жасап отырады. Енді бұл жерде қараңыз, егер мемлекет азаматтық қоғамның талабын егер ескермейтін болса, мына соңғы риск изоляция деген бар, ол тиранияға алып кетеді. Мемлекет егер азаматтық қоғамды игнор жасайтын болса, талабын олар ескермейтін болса, ол осындай тирания тағы да басқа да сондай бір жақты ғана жолға түседі. А егер азаматтық қоғам мемлекеттің несіне бағынбайтын болса, тәртібіне, онда ол бір-біріне қарама-қарсы хаосқа айналады, қарсы шығып, яғни война против всех, всех против всех деген, яғни гоббс несіне байланысты олар мемлекетте хаостың орындауына алып келеді. Енді идеальный состояние мемлекетте ол покой болмау керек. Өйткені мемлекет пен қоғам арасында әрдайым баланс болу керек. Оның арасында әрқашан текетірес болу керек, сондай бір байланыстар орын алып отыру керек. Ол мемлекет, қоғам өз бетімен өмір сүрмеу керек, бөлек. Олар өзара бір-бірімен байланысты. Мына ортадағы динамический напряжение бұл, яғни мемлекет пен азаматтық қоғамның өзара түйісетін жері. Бұл жерде, яғни әрқашан напряжение болады. И бұл напряжение дамудың қозғалтқыш күші ретінде, яғни қарастырылады. Келесі слайд. Енді жалпы осы ғылымда екі подход бар екенін айтқым келеді. Біріншісі ол диалектикалық подход, яғни Гегель негізін қалаған, екіншісі либеральный подход, Джон Лок яғни негізін қалаған. Бұлар, яғни жалпы азаматтық қоғам мен мемлекеттің арасында байланысты либеральдық подход негізінде түсіндіретін болсақ, ол яғни азаматтық қоғам әрқашан ол мемлекеттегі тәртіпті, барлық яғни процесті бақылаушы, ночной сторож ретінде роль атқарады. Енді оның арасында, бір-бірінің арасында әрқашан доверие болу керек. Ең басты талабы. Келесісі диалектикалық подход. Енді мына Джон Локтың несіне сәйкес, подходына сәйкес, бұл яғни азаматтық қоғамның мемлекеттің арасында байланыстың пайда болуы, ол яғни христиан дінінің пайда болуымен тікелей байланысты. Неге десеңіздер, христиан дінінде яғни барлық адамдар яғни тең, олардың құқығы тең, олар яғни бір деңгейде деген сондай түсінік бар. Сол себепті азаматтық қоғамның арасынан, ол азаматтық қоғам ең алғаш пайда болған, и мемлекеттің құрылуы, яғни мемлекеттің басқарушылары азаматтық қоғамның ішінен, яғни қоғамның ішінен шығу керек. Сондықтан бәрі тең деген осындай көзқарас ұсынады. Енді диалектикалық мына подходқа сәйкес, ол яғни әрбір азамат өзінің жеке мүддесі үшін қызмет етеді. Яғни егер белсенділік танытатын болса қоғамда, ол өзінің жеке мүддесі үшін деген көзқарасты ұсынады. Бірақ яғни азаматтық қоғам мемлекетпен әрқашан қарама-қайшылықта, яғни диалектикалық неге сәйкес, заңына сәйкес, бірақ бір-бірімен әрқашан үйлесімді түрде қызмет етеді деген сондай өзінің яғни көзқарасын ұсынады. Яғни олар әрқашан бірлікте болады, противоречивое единство и диалектическая борьба, әрқашан бір-бірімен күресте болып отырады. Яғни осындай екі подходтың бар екенін айтуымызға болады. Келесі жалпы бізде мына енді мемлекет пен азаматтық қоғам байланыса келе, олардың арасында әртүрлі яғни сондай қарама-қайшылықтар туындайды. Енді бізде конфликт деген кезде ол яғни көбінде қоғамда деструктивті түсінік қалыптасқан. Конфликт деген кезде ол бір қорқынышты, бұл кризис сияқты қабылданады. Шын мәнінде ол сигнал, былай айтқанда біз білетін конфликт. Ол яғни осы уақытқа дейін жұмыс жасаған, яғни мемлекеттік жүйе болсын, болмасын, құрылым болсын, ол яғни ескірген, ол яғни бұдан ары қарай қоғамның талабына сәйкес емес. Сол себепті яғни конфликт туындайды деген яғни саясаттану ғылымында как сигнал ретінде қарастырады конфликтіні. Енді мына жерде қарап тұрғаныңызда дәстүрлік яғни восприятие, традиционный восприятие, дәстүрлік түсінік конфликтіге қатысты. И келесі Даллендорфтың түсінігі, яғни бұны конфликтіні яғни үш деңгейде қарастырады. Жаңа айтқанымыздай, бұл қозғаушы күш, яғни дамуға бастайтын қозғаушы күш, сигнал ретінде,
келесісі конструктивный энергия болмаса деструктивный энергия ретінде. Болмаса бұл конфликт, яғни басталған уақытта бұл реформаға жол ашады, или болмаса соңында бұл яғни мемлекетте күйзеліске алып келеді деген осындай түсініктер бар. Келесі, енді конфликттердің туындауы ол бірнеше себептерге байланысты туындайды. Мысалы, ол бірінші мына ресурстардың дефициті, яғни материалдық игіліктерге, экономикалық әділетсіздіктерге жол берілген жағдайда, яғни коррупцияның күшейген жағдайында қоғамда, тағы да басқа да осындай материальный благоларға сондай әділетсіздік орын алған кезде конфликттің ең басты туындайтын себебі бұл бірінші себеп болып саналады. Екінші себеп бұл ценностный разрыв дейді, яғни құндылықтардың әртүрлі болуы. Яғни мемлекет құндылықтарға басқаша көзқараспен қарау, азаматтық қоғам заманауи көзқараспен қарап, ол өзінің қазіргі құндылықтарын ұсынған жағдайда мемлекет оны қабылдамай, өзінің яғни осындай жағдайда, яғни екі мемлекет пен азаматтық қоғам арасындағы яғни құндылықтарға қатысты туындайтын қақтығыстар кезінде пайда болады. Келесі саяси политический отчуждение дейді, яғни саяси алшақтату деп аударсақ болады. Яғни бұл жерде азаматтардың даусының есептелмеуі. Сайлауға қатысқан кезде, мысалы, тағы да басқа да мемлекеттік маңызы бар шешімдерді шешкен жағдайда азаматтардың даусының ескерілмей қалуы, болмаса сайлаудың нәтижелерінің өзгертілуі, қолдан жасалуы, сондай жағдайда туындайды. Яғни азаматтық қоғам мен мемлекет арасындағы түсініспеушілік, наразылық осы себеп. Келесі, яғни сенімсіздік орын алған жағдайда, бұл мысалы қоғамда азаматтардың саяси биліктің легитимділігіне өзінің сенімінің жоқтығы болған кезде, болмаса сот шешіміне, тағы да басқа осындай мемлекеттің түрлі құрылымдық органдарына өзінің сенім деңгейі төмендеген жағдайда, яғни азаматтық қоғам мен мемлекеттің арасында осындай текетірестер пайда болады. Келесі бір соңғы бұл, яғни құқықтың шектелуі. Бұл жерде жалпы яғни мемлекет түрлі проблемаларды шешкен кезде, яғни күштік ресурстарды қолдануы, азаматтардың, яғни олардың көп жағдайда мүдделердің ескерілмеуі, күшпен басып жаншылуы, сондай жағдайда, яғни құқықтар шектелген кезде, сөз бостандығы шектелген жағдайда, яғни мемлекет пен азаматтық қоғам арасында осындай текетірестер пайда болады. Келесі слайдқа көшетін болсақ, яғни енді жаңа конфликттерді айттық, мысалы түрлі конфликтінің пайда болу себептері бар. Енді осы конфликтіге шешуде, яғни азаматтық қоғам мен мемлекет арасында конфликтіні шешу, қақтығысты шешкен кезде осы үш түрлі, яғни модельдер, осындай әрекеттерді байқауымызға болады. Біріншісі ол конфронтация, яғни мемлекет азаматтық қоғамның талабын как угроза ретінде қарайды, яғни сонда өзіне қарсы әрекет ретінде қарап, оны басып жаншуға тырысады, барынша күшпен басуға. Бұл бір жағынан тиімділігі, мысалы, бұл тез шешіледі дер кезінде, мысалы, одан ары қарай заң бұзушылыққа жол берілмейді, мемлекет күш құрылымдарын қолдану арқылы осы қақтығысты шешуге тырысады. Бұл бұндай, яғни әдістің несі кемшілігі, бұл яғни қоғамды күшпен басқан кезде, ол былай айтқанда қоғам үнсіздік танытып, бірақ ұзақ мерзімде ол іштей бұл проблема шешілмей қалады, яғни ұзаққа созылады қарама қайшылық. Келесі игнорирование дейді, яғни мемлекет яғни азаматтық қоғамның талаптарына көз, яғни назар аудармайды. Ол яғни оны ескермейді, азаматтық қоғамның талаптарын. Бұндай жағдайда қоғам өз бетінше, азаматтық қоғам, мемлекет өз бетінше өмір сүруіне алып келеді. Олардың арасында кері байланыс болмайды. Мына жерде қарап тұрсаңыздар, кері байланыс болу керек мемлекет пен қоғам арасында, бірақ бұл жерде мемлекет азаматтық қоғамның талабын егер құлаққа ілмейтін болса, өз назарына алмайтын болса, онда
яғни азаматтық қоғам мемлекет арасында сондай осындай қалыптасады, яғни өз бетінше өмір сүру, бір бірінің проблемасына араласпау. Бұл былай айтқанда дамуды шектейтін жол болып табылады. Ең соңғы бұл идеальный модель, бұл партнерство, яғни социальный контракт деп те аталады. Бұл мемлекет пен қоғам арасында байланыстың, күшті байланыстың болуы, яғни кез келген проблеманы мемлекет пен қоғам бірігіп шешеді, кез келген уақытта оны талқылайды. Мемлекет оған былай бейжай қарамайды, көз жұма қарамайды, уақытында реагировать етіп, ол проблеманы шешуге тырысады. Бұл яғни мемлекеттің де көптеген жауапкершілігін азаматтық қоғамға жартылай беруіне тырысады. Бұл яғни азаматтық қоғамда белсенді араласып, мемлекеттің кейбір проблемаларын шешуге тырысады. Бұл былай айтқанда екі жаққа да выгодно, яғни екі жаққа да тиімді модель болып саналады. Енді келесі, енді Қазақстанды как кейс ретінде алып қарайтын болсақ, барлықтарыңыз есіңізде болар, 2016 жылы Қазақстанда жер мәселесіне байланысты қақтығыс туындады, яғни земельный процесс в Казахстане деп аталады 2016 жылы. Бұл бірқатар осы Қазақстанның Атырау, Ақтөбе, Семей, тағы да басқа осындай батыстың бірқатар қалаларында жаппай митингтің орын алуына, протесттің орын алуына, қоғамдық наразылықтың орын алуына түрткі болды. Енді бастапқы кезде қарасаңыздар, мына неге слайдқа назар аударсаңыздар, триггер, яғни бұл мына жер кодексінің өзгеруі, яғни осыған өзгеріс енгіземіз деген, яғни шетелдік компанияларға или шетелдік инвесторларға арендаға берілеміз жерді деген осындай ұсыныс тасталынды қоғамда. Оған қоғам қарсы шықты өз тарапынан осындай митингтермен. Яғни бұл триггер болды, кейін эскалацияға ұласты. Ол яғни жаппай митингтердің орын алуы Қазақстан бойынша. Кейін точка кипениyaға жеткен кезде осы эскалация, точка пивота деп аталады, мемлекет былай айтқанда өз назарын аударды осы проблемаға, яғни ол күшпен басудың орнына азаматтық қоғаммен, наразы топтармен диалог орнатуды жөн көрді. Олармен бетпе-бет кездесіп, осы проблеманы яғни олармен талқылап, соңында ортақ шешімге, яғни ортақ келісімге, мәмілеге келуге жол іздеді. Соңында яғни шешімге келді, яғни азаматтық қоғамды да яғни қажеттілігін қанағаттандыратын и мемлекеттің де былай айтқанда арасында қақтығысты градусын азайтатын шешімге қол келді. Ол яғни мына жер мәселесіне байланысты мораторийдің жариялануы 5 жылға. Міне осы проблема, яғни осы кейс енді азаматтық қоғам мен яғни мемлекеттің арасындағы болған текетірес, осындай түсініспеушілік, наразылықтың қалай шешілетінін көрсетеді, былай айтқанда Қазақстандағы мысалы. Енді келесі слайдқа көшетін болса, жалпы енді қақтығыстарды айттық, мемлекет пен азаматтық қоғам арасында туындайтын наразылықтар, оны шешудің бірнеше яғни модельдері бар. Оны басқарудың, қақтығысты басқарудың бірнеше модельдері бар. Ол бірінші әкімшілік күштік модель деп аталады. Ол оның философиясы мемлекет, яғни азаматтық қоғамның белсенді әрекетін өзіне қарамақ, яғни өзіне қарсы угроза ретінде, яғни қауіп қатер ретінде қарастырады. Ол яғни қандай инструменттерге жүгінеді? Ол запрет қояды, мысалы күшпен басып жаншиды, қысым жасайды, шектеу қояды. Міне бұл инструменттер. Оның басты жаңа несі артықшылығы, бұл дер кезінде кез келген проблеманы шешеді, оңай басады, бірақ ол скороварка сияқты эффект, яғни ол қызып, қайнап, соңында взрывқа ұласуы мүмкін. Келесі құқықтық, яғни институционалды модель болып табылады. Бұл яғни заң аясында шешіледі кез келген қақтығыс, яғни олар өздерінің петициясын жолдайды, болмаса наразылығын білдіреді, сотқа арыз түсіреді, сол яғни сот шеңберінде шешеді. Мемлекет бұл жерде как объективный арбитраж ретінде роль атқарады. Соңында яғни заң шеңберінде проблемалар туындаған наразылықтар шешіледі. Ол үшін басты талап яғни қоғамның арасында заңды, яғни заң үстемдігіне, судьяға, тағы да басқа да осындай құқықтық органдарға сенімнің жоғары болу керек.
А сенім болмаған жағдайда бұл қайтадан наразылыққа ұласады. Келесі мына өзара диалог, яғни екі топтың арасында бір-бірімен сұхбат, диалог жасау арқылы шешу, яғни бір-бірін тыңдау, переговорларға бару, медиация әдісін қолдану. Бұл былай айтқанда енді медиаторлардың, яғни үшінші тараптың осы қақтығыстарды араласып шешуіне қалаулардың енді кәсіби деңгейіне байланысты болып саналады. Енді соңғы ол партнерский деп аталады, яғни мемлекет пен азаматтық қоғам болмаса екі наразы топтар арасында осылай өзара бір-бірімен кездесіп, бірігіп жұмыс жасау нәтижесінде шешу болып саналады. Бұл яғни 90% бұл әдіс өзінің нәтижесін береді и көп жағдайда ешқандай қақтығыссыз бейбіт жолда шешуге кез келген қақтығысты алып келеді. Енді мына жерде как фильтр ретінде көрсетуімізге болады. Жалпы кез келген конфликт ол басталған кезде, как мысалы әлеуметтік желілерде мысалы наразылықтар болады, әлеуметтік желілерде түрлі пікірлер қалыптасады, и көшеде протесттер болуы мүмкін, и забастовка болуы мүмкін. Бұл жерде жүйесіздікті көруімізге болады. Кейінірек мына фильтрдерді қарасаңыздар, бұл яғни парламентский дебаттар орын алады, соттардың іске араласуы, митингтердің болуы, и тағы да басқа заң шеңберінде қарастырып, жаңағы біз айтқан түрлі әдістердің нәтижесінде кейінде бұл бірыңғай шешімге келеді, ол проблеманы шешудің жолына. Яғни конструктивті түрде кез келген проблеманы шешуге болады. Осы айтқанда слайд оны нақты көрсетеді, қалай шешудің жолы, тиімді шешудің жолы бар екендігін. Яғни өз бетінше былай мына ұшып жүрген әртүрлі нелер, мына частицалар, бұлар яғни қақтығыс, әртүрлі қауесет әңгімелер, возмущениялар социальный сетте, кейінірек бұлар фильтрден өте келе соңында ол проблеманы шешудің жолын көрсетеді. Енді келесі бізде әдіс жалпы проблеманы шешудің ол переговор және медиация деп аталады. Жаңа біз айтып өткендей, ол тиімді тәсілдердің бірі болып табылады. Жалпы медиация тәсілі ол енді осы уақытқа дейін бізде бірнеше семинарлар өтті. Осы медиация жолы қалай жұмыс жасайды жалпы осы конфликтін шешуде. Бұл әдіс туралы біздің әріптестер толық өздерінің ойларын айтып түсіндірді. Кәсіби бізде медиаторлар бар, олар өздерінің тәжірибесімен бөліскен болатын. Сондықтан бұл жағдай түсінікті деп ойлаймын. Яғни келесі бір жақтың араласуы, медиатордың араласуы бұл проблеманы сотқа жетпей шешуіне алып келеді. Содан кейін келесі бұл әдіс қоғамдық, яғни общественное слушание деп аталады, қоғамдық пікірді тыңдау. Бұл яғни кез келген проблеманы, яғни қоғам осы тыңдау арқылы, оны құлақ асу арқылы кез келген проблеманы шешуге болады. Келесі мына енді қарап отырсаңыздар, қазіргі уақытта глобализация өте дамыған заманда мына цифрлы технологиялар қоғамда үлкен былай айтқанда роль ойнап жатыр деп айтуымызға болады. Өйткені 21-ші ғасыр бұл яғни смартфондар ғасыры и әртүрлі мына цифрлы заманауи технологиялардың ғасыры. Сондықтан мына қоғам мен мемлекеттің арасында байланыста да осы цифрлы технологиялар, гаджет, смартфон үлкен роль атқарады. Неге десеңіздер, қазіргі кезде барлық көптеген мемлекеттік қызметтер болсын, көптеген проблемалар барлығын әлеуметтік желіге шығады. И ол бірден мемлекеттің көзіне түседі, қоғамның назарына шығады. И соны былай айтқанда кез келген проблеманы ашуда, оны былай айтқанда жеткізуде қазіргі кезде интернет технология, смартфон үлкен роль атқарып отыр. Сонымен қатар қазіргі кезде біз осы тақырыпта бір көптеген ғылыми зерттеулер жүргізгенбіз, проект жасадық, и мына Скок журналына мақала шығардық. Сонда біз мына әлеуметтік сауалнама жасадық осы жастардың арасында, Алматы қаласында. Осы қазіргі кезде статистика бойынша біз білеміз, жастар көп уақытысын неде өткізеді, әлеуметтік желілерде өткізеді, смартфонда өткізеді, жалпы интернетті қолданады. И олар ақпаратты көбінде мына неден алады, әлеуметтік желілерден, телефоннан оқиды. Қазіргідей газет журнал оқу, былай айтқанда ол кейінге шегеріліп жатыр.
басты ақпарат таратушы, ақпаратты жеткізуші ол қазіргі кезде интернет, әлеуметтік желілер, интернет кеңістік болып табылады. Міне осы салада, яғни біз жастардан сауалнама жүргіздік. Жалпы мына қазіргі әлеуметтік желілер, интернеттің дамыған заманы, жалпы осы біздің жастардың саяси белсенділігіне қаншалықты ықпал ете алады? Ол саяси белсенділікті арттыра ала ма, или ол артылмай ма, біздің саяси мәдениетімізді қаншалықты арттырады деген осындай сұрақтар болған болатын. Сонда біз жалпы мына эксперттік пікірлерді де білдік. Жалпы осыған қатысты көптеген енді бізде мына эксперттер арасында түрлі нелер бар, көзқарастар. Бір топ эксперттер айтады, жалпы мына әлеуметтік желі, интернет бұл жастардың қазіргі кезде саяси белсенділігін арттырып отыр. Жастар мына интернет дамыған заманда мемлекеттегі түрлі шешімдерге, түрлі оқиғаларға, жағдайларға бұрынғыдай бейжай қарамайтын болды. Қазіргі кезде жастар өте белсенді, комментарийлер жазады, былай айтқанда пікірлерін білдіреді деген бір көзқарас бар. Екінші көзқарас, жалпы бұл жастар көбінде мына смартфонды жай развлечение ретінде қолданады, өздерінің бос уақытын өткізу үшін. Бұл ешқандай да саяси белсенділікті арттырмайды. Жастардың бұл тек жай бос уақыт өткізу. Шын мәнінде жастар 90-шы жылдардан бері қарай еске алып қарайтын болсақ, сол саясатқа бейжай күйінде, қараған күйінде қалған, саяси белсенділік өзгерген жоқ деген міне осындай түрлі екі көзқарас бар. И біз осы әлеуметтік сауалнамалар жүргізу нәтижесінде біз осы жастардың пікірін білдік. Жалпы осы мәселеге қатысты жастар шын мәнінде саяси белсенді ме, әлде ол жай көзбояушылық па? Кейінірек біз анықтадық, жастар шын мәнінде қазіргі кезде саясатқа деген қызығушылық артып келе жатыр. Оған мына смартфон, интернет, былай айтқанда үлкен ықпал етіп отыр. Жастардың қазіргі кезде ақпараттан дер кезінде ақпарат алуы, мысалы болған оқиғалар туралы жаңалықтардан хабардар болуына жаңағы интернет, әлеуметтік желілер үлкен ықпал етіп жатыр деген пікір болды. Жалпы байқалдық. Екінші біз байқаған нәрсе, шын мәнінде алып келген кезде жастар мысалы сайлауға қатысу, тағы да басқа да саяси белсенділігіне бұл әлеуметтік желінің, интернеттің ондай қатты ықпалы жоқ. Ол шын мәнінде олар жастар одан саяси белсенді болып кеткен жоқ бұрынға қарағанда деген осындай біз нәтижелерге біз көз жүгірттік. Енді мына қарасаңыздар, СМИ-дің рөлі модератор ретінде қызмет атқару керек дейді. Ол болған оқиғаны, кез келген конфликтіні бүкпей, оны жасырмай қоғамға шығару керек, халыққа жеткізу керек. СМИ-дің рөлі. Келесі интернет, яғни e-government деген сияқты тағы басқа да осындай платформаларды қолдану. Бұл былай айтқанда елімізде болып жатқан түрлі мысалы қаржылық әрекеттердің, қаржылық айналымдардың, тағы да басқа да шешімдердің яғни анықтығын, ашықтығын көрсетеді. Бұл былай айтқанда бүкпей кез келген нәрсені таза көрсетуге жол ашады. Яғни біз осыны қолдануымыз керек. Келесі мына петиция жолдау. Бұл мысалы қазіргі кезде де көптеген әртүрлі мәселеге қатысты, яғни қоғамда назарында жағдайлар бар. Сондықтан оны тек наразылыққа ұласпай, тек өздерінің петиция жолдау арқылы, яғни өзінің пікірін білдіру арқылы бейбіт жолмен шешуге болатындығын көрсетеді. Келесі мына слайдқа қарасаңыздар, жалпы мемлекетпен бизнес, қоғам арасындағы байланысты көруімізге болады. Жалпы мемлекеттің рөлі бұл жерде яғни тұрақтылықты қамтамасыз етеді. Жаңа айтқанымыздай алда осыған дейін ол елде мемлекеттің ішінде тәртіпті қоғамда қалыптастырады. Қоғам, ол азаматтық қоғам, ол контроль, яғни экспертиза жасау, барлық нәрсені бақылау, мемлекеттің шешімдерін бақылау, оған өзінің сын пікірін білдіру, келіспейтін болса өзінің келіспеушілігін айту, яғни соны көрсетеді. Келесі бизнес, ол как драйвер ретінде роль атқарады, яғни экономиканы дамытуда, қоғамдық қарым-қатынастарды дамытуда бизнесте өзі қарапайым керек, ол да өзінің белсенді түрде әрекетін қосу керек. Келесі слайд, енді осы айтқандарымыздың барлығы егер қоғамда сенім болмаса, ол жай бос нәрсе. Сондықтан қоғамда сенім болу керек басты кезекте. Яғни азаматтардың, яғни
неге мемлекетке сенім болу керек, яғни сот шешіміне тағы да басқа да көптеген мемлекеттік құрылымдарға сенім болу керек. Сол кезде ғана, сенім болған кезде ғана мемлекет пен қоғам арасында кері байланыс орнығады. Бір біріне сенім артқан жағдайда, сенім болмаған жағдайда жаңа жоғарыда айтқандағыдай бір бірін яғни құлақ түрмейтін болады. Яғни үніне тағы да басқа да талаптарына. Енді келесі қайтадан өзіміздің мемлекетке оралатын болсақ, Қазақстан мысалын алып қарайтын болсақ, енді сонау 2016 жылдардан басталған түрлі қақтығыстар бар, түрлі яғни наразылықтар бар. Соның нәтижесінде бізде мына құлағы түрік мемлекет, слышащее государство деген концепция дүниеге келді. Оның басты мақсаты осы қоғам мен мемлекет арасындағы түрлі пікірлерді, яғни түрлі көзқарастарды, соларды бірігіп шешу, яғни мемлекет әрбір азаматтың үніне құлақ түру керек деген осындай ұстаным қалыптасты. Қазіргі кезде соның нәтижесінде яғни қоғамдық ұйымдар құрылды, әртүрлі міне соны қоғамдық ұйымдар, яғни ол жерде түрлі белсенді азаматтар бар, Қазақстаннан шыққан әртүрлі активистер, ұлт патриоттары болсын, барлығы осы қоғамдық ұйымға бірігіп, олар мына мемлекетпен бірігіп кез келген проблеманы өзара шешуде осындай басқосулар ұйымдастырып тұрады. Міне қазіргі кезде осы концепция, былай айтқанда, енді мемлекет пен біздің Қазақстанда азаматтық қоғам мемлекет арасындағы байланыстың қандай болу керек екендігін көрсетеді. Енді қорыта келе, енді бірнеше ұсыныстар айтқым келеді. Яғни осы құлағы түрік мемлекет, слышащее государство деген концепцияны одан әрі дамыту керек. Ол концепция жай ауыз екі күйде қалмау керек, ол іс жүзінде іске асу керек. Келесі, яғни қазір енді цифровизация өте белсенді темппен дамып жатыр біздің мемлекетте. Оны ары қарай кез келген осы мемлекеттік шешімдерді қабылдаған кезде оны барлық салаға енгізу керек. Яғни азаматтар өздерінің өтініштерін, өздерінің пікірлерін, тағы да басқа да осындай көзқарастарын билік органдарына оңай, былай айтқанда, ешқандай кедергісіз жеткізу керек. Сонда мемлекет пен қоғам арасында байланыстың орнығуына септігін тигізеді. Бұл бірінші кезекте мына бізде қазіргі кезде іске асырылып жатқан осындай платформалар арқылы жүзеге асырылуы тиісті деп ойлаймын. Яғни соны біз одан ары қарай оның ашықтығын, оның әділдігін, оның былай айтқанда нақтылығын одан әрі қамтамасыз ететін болады. Келесі үшінші ұсыныс, жаңа біз айтқан медиация институттарын қалыптастыруымыз керек, елімізде дамытуымыз керек. Әртүрлі мемлекет оқу, білім беру салаларына осы медиаторлар дайындау бойынша осындай ұсыныстар жасау керек. Яғни бізде медиация болған кезде осындай тиімді медиация институты, сонда бізде қоғамда туындаған түрлі этносаралық қақтығыс болсын, тағы да көптеген осындай наразылықтарды шешуде тиімді қызмет атқаратын болады. Келесі партиципарное управление дейді. Партиципаторное управление бұл, яғни қоғам мен мемлекет арасында туындайтын проблемаларды кез келген дер уақытында шешу, оларға былай айтқанда әрқашан мемлекеттің назарында ұстау қажет болып табылады. Келесі, СМИ-дің рөлін арттыруымыз керек, как модератор ретінде. СМИ тек бір жақты ғана емес, ол былай айтқанда болып жатқан әртүрлі оқиғаларды болсын, түрлі елдегі өзгерістерді, жаңалықтарды бұқпаламай, анық, таза күйінде жеткізу керек қоғамға. И соңғы мәселе бұл, яғни сенім деңгейі. Жаңада бірнеше рет айттық, сенім. Бұл сенімді, яғни күшейту керек қоғамда, мемлекет, әсіресе азаматтардың сенімін мемлекетке деген, и азаматтық қоғамның арасындағы мемлекетпен байланысты күшейту керек. Сонда мына сенім болған жағдайда мемлекет пен қоғам арасында кері байланыс жоғары деңгейде дамитын болады. Жалпы енді қысқаша айтқанда осы, егер сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынмын. Нұркеловді, рахмет сізге. Тамаша мазмұнды семинар болды деп ойлаймыз. Шын мәнінде көптеген ақпараттар алдық. Құрметті әріптестер, сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар болады. Мен қарап отырмын, чатқа ешқандай сұрақ жазылған жоқ.
егер Сәлеметсіздер ме? саламатсыз Алтынгүл ханым. Сәлеметсіз бе, Нұркен мырза? саламатсыз ба? Сізді көргеніме қуаныштымын. Менің қолымда сіздің мынадай құнды еңбегіңіз бар. Рахмет. Қазақстандағы ұлттық бірегейліктің өзіңіздің қолтаңбаңызбен 2025 жылы Сымбат Еркебайұлы маған Алматыдан әкеліп берген осы еңбегіңізді оқып шықтым. Ғылыми мақалаларға сілтеме ретінде пайдаланып жүрмін. Енді менде екі сұрақ бар. Біріншісі осы бірегейлікке қатысты. Ол да бүгінгі тақырыптан алыс емес деп ойлаймын. Қазіргі жаһандану үрдісіндегі осы Қазақстандағы әлеуметтік мәдени құрылымның бірегейлік негіз. Даусыңыз естілмей кетті. Алтынгүл ханым сет ұстамай қалды ғой деймін. Алтынгүл ханым қосылғанша басқаларыңыз сұрақтарыңыз болса қоя берсеңіздер болады. Жазбаша қойсаңыздар болады болмаса. Алтынгүл ханым қосылғанша тағы айта кетейік, осы 4 күн бойы 27, 28, 29, 30 сәуір күндері өткізілген ғылыми семинарлардың видео нұсқасы бітімгер .kz сайтына жариялаймыз және YouTube каналға жариялаймыз. Сол жерден кейінірек танысып көрсек, өздеріңізге қажеттіліктеріңізге қолдансаңыздар болады. Және осы қатысушыларға арналған арнайы сертификат беріледі деген болатынбыз. Сол сертификаттың қазір мазмұнын дайындап тізімін жасап қойды. Қатысушылардың барлықтарыңызға электронды нұсқада келесі аптада жолдаймыз. Сіздерге осы WhatsApp-пен хабарласып отырған әріптестеріміз бар. Сол әріптестер арқылы да жібереміз сіздерге. Жақсы ма? Алтынгүл ханым қосылмады, басқа сұрақтар жоқ сияқты. Онда сізге де рахмет, Сәрсенгүл ханым. Ысқақ Айлин деген әріптесіміз сұрақ қойып жатқан сияқты. Нұреке, сізге оқылуға мүмкіндік болып тұр ма? Да, көріп тұрмын. Иә, e-government сайтына қазіргі кезде тағы да басқа e-өтініш деген сайттар бар бізде, платформалар. Соған алда наразылықтарын кез келген азамат өзінің яғни түрлі проблемаларын айта алады, былай айтқанда өзінің наразылықтарын жолдай алады түрлі мәселелерге қатысты. И сол арқылы бұл былай айтқанда бастапқы яғни стадияда сол проблеманы ешқалай наразылықсыз шешуге болады. Бұл айтқанда бірінші жолы болып саналады. Бірінші кезекте кез келген азамат ол бірден көшеге шықпайды протестке, қақтығыс наразылыққа ұласпайды. Бұл ең алғаш осы платформаларға жазады өзінің пікірлерін. Ол платформаларда ол пікір құлаққа, былай айтқанда, оны есептемеген жағдайда, оған құлақ түрмеген жағдайда, ол проблема шешілмеген жағдайда ғана ол наразылық туғызуы мүмкін. Көп жағдайда бұл яғни осы e-government сияқты болмаса, e-өтініш сияқты инструменттер бұл кез келген проблеманы дер кезінде сол неге жеткізеді, жетуге тиісті жерге, и ол проблеманы уақытында шешуге, жауап алуға болады тиісті мемлекеттік органнан сол мәселеге қатысты. Сондықтан меніңше ол қақтығысты шешудің алдын алудың ең алғашқы жолы ретінде мен өзім санаймын. Так, сұрақтарыңыз болса. Алтынгүл ханым қайттан кіре ма деп едім, кірмеді, онда аяқтай береміз ғой деймін. Құрметті әріптестер, семинарға қатысушылар, сіздерге осы ғылыми семинарға күнделікті қатысып қолдағандарыңыз үшін үлкен рахмет айтамыз. Осы спикерлерге ең бірінші семинар жүргізген Сымбат Еркебайұлы Шакировқа
екінші әріптесіміз Шерзат Аббасұлы Пулатовқа, одан кейін үшінші әріптесім Бурханыдин Абдулхаким мырзаға және Нұрке өзіңізге үлкен ризашылығымызды білдіреміз. Мазмұнды семинар болды, яғни біздің жоспарлағандай тақырып ауқымын әртүрлі саладан, яғни конфликтология ғылымына қатысты, медиацияға қатысты, кеше дінге қатысты, бүгін саяси теорияларға қатысты арнайы жоспарлағандай қылып өткіздік деп ойлаймыз. Сіздерге көп көп рахмет. Барлықтарыңызға ризашылығымызды білдіріп, осы жоспарланған 4 күндік семинарымызды аяқтаймыз. Біздің ақпараттық қағазда көрсетілген поштаға немесе телефон нөміріне үнемі байланыс жасап, ойларыңызды, пікірлеріңізді білдіріп отырсаңыздар болады. Жақсы, сау болыңыздар. Нұрке мырза, сізге ерекше алғыс білдіреміз. Рахмет. Жақсы, рахмет, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Sağ olun, barşalığınızға рахмет.